Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев ресми сапармен Ордабасы ауданына келді. Сапар мақсаты аудан халқымен тығыз байланыс жасап, тұрғындардың көкейтесті мәселелерін назарға алу. Бұл тұста аудан тұрғындары Өмірзақ Естайұлына бірқатар мәселелерін жеткізді. Атап айтқанда, ауыз су мәселесі, инфрақұрылым, сондай-ақ автобус жетіспеушілігі алға тартылды. Белгілі болғандай, Түркістан облысының әкімі бұл мәселелердің қаралып, биылғы жылы шешілетінін атап өтті. Бұдан бөлек Ордабасы халқы облыс басшысына қандай сауал қойып, қандай ұсыныс жасады? Осы және өзге де тақырыптарда әріптесім тарқатып айтсын. Түркістан облысының әкімі Ордабасы ауданының халқымен жүздесті. Жүздесуде Өмірзақ Естайұлы ауданда атқарылған жұмыстарға тоқталды. Ондағы атқарылған нақты істерге оң бағасын беріп, ауданның экономикасын халықпен бірге талқылады. Көмірден жаңадай жанармай шығаратын завод салып отыр. Ол енді осы жақын арада іске қосылады деген үмітіміз бар. Оның өзі бұл ауданның өнеркәсібін басқа деңгейге көтеріп жібереді. Жұмыс орындар пайда болады, салық пайда болады. Міне Шымкент қаласында салықтың местный салықтың басым бөлігі НПЗ-дан шығып отыр. Мына енді зауытта. Шымкенттің күн көріп отқан, бюджеттің көріп отқан сол НПЗ. Сонда НПЗ болса, бұл ауданда мен ойлаймын басқаша болады. Бюджеттің жағдайы да басқаша болады. 25 жылға дейін 100% газға жетеміз деген. Сондай бағдарлама. Оны көздеріңіз алдарыңызда бәрін прямо жаңағы елді мекендер қай елді мекен деген айтып беруге болады. Аудан тұрғындары аймаққа арнайы келген Өмірзақ Естайұлына әлеуметтік инфрақұрылым мәселелерін жеткізді. Ауданға қарасты бірқатар ірі елді мекендерге қоғамдық көліктердің жетпейтіні белгілі болды. Одан бөлек Қараспан ауылдық округіне сапалы медициналық қызметтің аса қажет екені қозғалды. Тұрғындардың сауалдарын мұқият тыңдаған Түркістан облысының басшысы аталған барлық мәселелердің осыған дейін қозғалып шешім тапқанын айтты. Дәлірек айтқанда 2022 жылдың соңына дейін 15 автобус оқушылар мен жолаушылар игілігіне берілсе, медициналық пункт ағымдағы жылы қолданысқа ұсынылмақ. Су мәселесі почти шешілді деп айтуға болады. Электр қуат мәселесі 4,5 миллиард теңгеге проект бар. Бірінші, екінші этапы бітті. Ол өзі 5 этаптан. Биыл қалған 3 этапына 2,9 миллиард қаржы бөлінді. Сондықтан ол бітеді. Тасымал бойынша жауап берсем. Қазір біз бағанағы тасымалдаушы компанияны белгіледік. Ол несі конкурсы өтті. Қазір келісім шарт өтіп отыр. Тамыз айынан бастап жүретін болады. Бұқарамен тығыз байланыс жасаған әкім Ордабасы ауданының кәсіпкерлікке тиімді екенін атап өтті. Және тұрғындарға кәсіпкерлікті бұдан әрмен дамытуға мүмкіндіктері зор екенін айтты. Осылайша мемлекет басшысының халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асырды. Айта кетейік, тұрғындар кездесуінен соң Өмірзақ Шөкеев аудан тұрғындарымен жеке қабылдау өткізіп, аймақтың қариялары мен ардагерлерінің өтініш ұсыныстарына құлақ асып, тиісті шаралар қабылданатынын жеткізді. Шапағат Уәлиханқызы, Ғалымжан Ерназаров, айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.